Эфирде жаңалықтар, студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Бауыржан Әбдішев Қарағандының саябақтарын абаттандыруға тас төсеуіштерді заңсыз сатып келген. Бұл жайлы Серік Ахметов ісіне қатысты бүгінгі сот отырысында Қарағанды саябақтары басқармасының бұрынғы басшысы мәлімдеді. Елбасы жолы киносының келесі бөлімі Қарағандыда жалғасады. Бүгінде түсірілім жұмыстар басталып кеткен. Фильмде 1989-1990 жылдарындағы кеңес үкіметінің соңғы кезеңдеріндегі жағдай суреттеледі. 2014 жылы облыста 8 балада қызылшаның белгілері анықталған, биыл қазанның бірінен бастап балаларға қызылшаға қарсы екпе егіледі. Бауыржан Әбдішев Қарағандының саябақтарын абаттандыруға тас төсеуіштерді заңсыз сатып келген. Бұл жайлы Серік Ахметов ісіне қатысты бүгінгі сот отырысында Қарағанды саябақтар басқармасының бұрынғы басшысы мәлімдеді. Тексеру нәтижесінде саябақтар басқармасы тас төсеуіштерді Евростандарт Қарағанды компаниясынан қымбат бағаға сатып алғаны белгілі болды. Ләззат Айтмағанбетованың айтуынша, қызметтік өкілеттігін асыра пайдаланған Бауыржан Әбдішев, Мұхтар Адамбеков пен Айдос Жакеновтың қылмыстық әрекеттері НТП Строй мен Ютек Строй Инвест компанияларының жұмысына зиян келтірді. Одан басқа Ремстрой медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің шығын көлемі 2,5 миллион теңгені құрапты. Жалпы Ремстрой медиа, Азия маркет сияқты мекемелерге келтірген шығын көлемі 7,666,000 теңгені құрайды. Ал осы аралықта Евростандарт Қарағанды компаниясына тас төсеуіштердің арқасында 88,882,000 теңге пайда түскен. Сот процесінде қорғаушылардан кейін саябақ басқармасының бұрынғы басшысын Қарағандыны 1,5 жыл билеген Бауыржан Әбдішевтің өзі сұрақ астына алды. Тағылған айыппен о бастан келіспейтінін жеткізген экс-әкім тас төсеуіштерді Евростандарт компаниясынан сатып алуды мен бұйырдым ба деп сұрақты төтесінен қойды. Давал я вам личное указание покупать именно площадку Евростандарта? Кто? Нет, я же работала с Мухтарой Петровичем Забековым. Сонымен бірге Ләззат Айтмағанбетова Бауыржан Әбдішев тас төсеуіштерді заңсыз сатып келіп, халық алдында мемлекеттік биліктің беделін түсірді деді. Бірақ экс-шенеуніктің өзі бұл сөзді жоққа шығарды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жыл басына бері құны 12 миллиард теңгеге жуық 136 жоба жұмысы мақұлданған. Олардың арасындағы 40 жоба шағын қалалардағы бизнес бастамалары. Әзірге жобалар арасындағы ең көп үлесті өндірістік кәсіпорындар алып отыр. Ал кіші және орта бизнес нысандарының шығарған өнімдерінің құны бүгінгі таңда 118 миллиард теңгеге жеткен. Тематам городов и районов обратить внимание на развитие начинающих предпринимателей и продолжить работу по поддержке действующих предпринимателей. Мемлекеттік қолдау бағдарламасы арқылы жүзеге асырылған жұмыстардың арасында инфрақұрылымы жетіспейтін 57 жоба банк қызметкерлері мен кәсіпкерлер басқармасының оң көзіне іліккен. Ал гранттық қаржыландыру бойынша кәсібін жүргізе бастаған шаруаларға мемлекеттен 89 грант бөлінген. Осылайша 239 миллион теңге шашау шыққан шаруашылық жұмысына көмек ретінде берілмек. Шағын несиелер бағдарламалары бойынша 2015 жылы 152 миллион теңге көлемінде қаржы қарастырылып отыр. Бұл несиелер өткен жылдағыдай ауыл шаруашылықты қолдау қоры арқылы 6% жылдық үстемемен берілмек. Сонымен қатар 2016 жылы жүзеге асырылатын жобалардың қатарына біраз өзгерістер енгізілуі мүмкін. Олар шағын несиелерді субсидиялау, шағын қаржылық несие ұйымдарына кепілдеме беру секілді бірнеше бағыттар бойынша жүзеге асырылмақ. Облыстық кәсіпкерлер басқармасы жетекшісі Татьяна Аблаеваның айтуынша, бұл өзгерістер кәсіпкерлердің іскерлік белсенділіктері мен қаржы ресурстарына деген қолжетімділікті арттыра түспек. Қаржы министрлігі, ұлттық экономика министрлігі және облыс әкімшілігі арасында үш жақты несие келісім шарты жасалынады. Жұмыспен қамту орталықтары мен әкімшіліктің берген алдын ала мәліметтеріне қарағанда, шағын несиелерге деген тұтынушылық өтініштер 320 миллион теңгені құрап отыр. Қаржыландыру бойынша берілетін сома ағымдағы жылдың қазан айында жүзеге асырылмақ. 2014 жылдан бері бағдарлама шеңберінде қаржылық емес қолдау тек аймақтық кәсіпкерлер палатасы арқылы жүзеге асырылып келеді. Сондай ақ 16 мың жаңа жұмыс орындары ашылған. Ал мемлекеттік қазына қорына кәсіпкерлерден салық төлемі ретінде 14 миллиард теңгеге жуық қаржы түскен. Оның ішінде 5 миллиард теңге ағымдағы жылдың еншісіне тиесілі болып отыр. Дегенмен де экономикалық сектор бойынша әлі де болса игерілмей жатқан қаржының бары жасырын емес. Управление предпринимательства.
Кәсіпкерлік басқармасы аудан қала әкімдерімен аймақтық кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып, жаңа бизнес бастамаларын іздестіруді тапсырамын. Бұл жұмыс үзіліп қалмай, үнемі жүргізіліп отырылуы керек. Жиында көтерілген мәселеге байланысты облыс басшысы кәсіпкерлер басқармасына аймақ әкімдерімен бірлесе отырып, мемлекеттік қолдау іс-шараларының жұмысын күшейтуді тапсырды. Ең бастысы, бизнеске қалалық кәсіпкерлердеміз ауыл тұрғындарын да тарту керек, деді Нұрмұхамбет Әбдібеков. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасы жолы киносының келесі бөлімі Қарағандыда жалғасады. Бүгінде түсірілім жұмыстар басталып кеткен. Фильмде 1989-90 жылдардағы кеңес үкіметінің соңғы кезеңдеріндегі жағдай суреттеледі. Фильмнің бір бөлімі Қарағандыдағы кеншілердің көтерілісі жайында тамыздың 21 мен 23 аралығында шаһарымыздағы мәдениет үйінің тұсында түсіріледі. Фильм жұмыстары Алматы, Астана, Қарағандыда және Астана маңайындағы алаңда атқарылады. Бұл киноның режиссері ресейлік Сергей Снежкин. Операторларда, актерлардың да біразы ресейлік азаматтар. Елбасы рөлінде Берік Айтжанов ойнайды. Продюсері Фархат Әбдірайымов. Эпизодқа түсетін кеншілер 1500-2000 айналасында. Бүгінде кастинг жарияланды. Онда 25-40 жастағы азаматтар қатысады. Картина екі сериялы көркем фильм 3 сағат 11 минутқа есептелген өте үлкен жоба деп айтуға болады. Бір бөлімі сіздердің қалаларыңызда Қарағандыда жалғасады. Қарағандыдағы бөлімінде ол кезде кеншілердің көпшілігі орыс ұлтының өкілдері, еуропалық нәсілдер болғандықтан да сол бейнеге келетін жандар мол болуға жетті. Сондықтан ер адамдар көптеп тартылады. Массовка барысында кеншілер және кеншілердің сол кезеңге лайықты киімдері мен құралдары да керек. Кастингтен өткендерге түсірілім кезінде күніне 5000 теңге әрі түскі және кешкі ас беріледі. Забастовка кезіндегі шахтерларды көрсету керек та, сол үшін бізге ер адамдар 40 жастан астам керек. Бірақ біз 1500 адам болғаннан кейін біз ер адамдарды да елдердерді де аламыз. Киноның тұсаукесері тәуелсіздік күніне орай 1990-да көрсетілу жоспарлануда. Ұйымдастырушылардың айтуынша, елбасы жайындағы бұл фильм басқаларынан өзгешелеу болады деп күтілуде. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 2014 жылы облыста 8 балада қызылшаның белгілері анықталған. Биыл қазанның бірінен баста балаларға қызылшаға қарсы екпегілі. Онда аурудың алдын алуға байланысты вакцинация жүргізіледі. Екпе жұмыстарын жергілікті емханалар атқарады. Сондықтан барлық білім ұйымдар және ата-аналар мен жасөспірімдер дәстүрлі шараға атсалысуы тиіс. Қазыбек би аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы қызылшаға қарсы екпе жұмыстарын жүргізуге байланысты мамандармен арнайы семинар өткізді. Шараға білім ұйымдары мен емханалардың қызметкерлері қатысты. Жиын барысында мәлім болғандай, препараттар үнді елінен әкелінеді. Себебі бұл вакцина Ұлыбритания, Германия, Франция сияқты әлемнің 45 елінде жүргізілген. Адамдардың әртүрлі аурулардан, соның ішінде соқыр болудан, құлақ ауруына, қатты ауыр диарея, жоғарғы тыныс аурулары, соның ішінде пневмонияның болуынан сақтайды. Бұл вакцинациялау 1 қазаннан бастап бүкіл барлығы енді профилактикалық мекемелерде, жергілікті емханаларда, жоғары оқу орындарында, мектептердің егілу пункттарында жүргізіледі. Қызылша вирус тудыратын жұқпалы ауру. Бұл аурумен ауырған жағдайда адамның қызуы көтеріліп, жөтеліп, бас ауруы, дене өртпесі орын алса, бірден дәрігерге қаралған жөн. Асқынған жағдайда өлімге де жеткізу мүмкін. Вакцина препараттар тегін. Алайда жекеменшік мекемелерге емханалар ақылы түрде қызмет атқарады. Қызылшаға қарсы екпе 15-19 жас аралығындағы жасөспірімдерге егіледі. Барлық мекемелерде, мына оқу орындарында, мектептерде осы істі жүгі асырылмақшы. Қарағанды қаласы бойынша 79 мектепте бұл шара жүгі асырылайын деп отыр. Бүгінде мамандар мен ата-аналар мен арнайы түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, қазанның біріне дейін жалғасады. Ата-аналардың вакцинацияны түсінбеу салдарына бас тартса, балалар түрлі дертке ұшырауы мүмкін. Егер қосымша сұрақтар болса, Қазыбек би аудандық тұтынушылар құқығын қорғау басқармасының 519687 519691 телефон нөмірлеріне хабарласыңыздар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Нұр Отан партиясы болашаққа қаржы саламыз атты акция ұйымдастыруда. Шара аясында облыстық партия өкілдерде тастанды және жетім балаларға қаржылай қолдау көрсетті. Депутаттар мен кәсіпкерлер цесіне банктен балаларға арнайы есепшот ашып, жетім балаларды болашақта да қамқорлығына алмақ. Жұмабике Өмірбаева үш жиенін асырап алған. Бүгінде алды 21-де, екеуі колледжде оқыса, кішісі әдемі 8 жаста. Балалардың анасы бақия аттанған. Ал олардың әкелері 8000 теңге алимент төлейді екен. Жұмабике апай 8 жылдан бері осы жиендерін асырап тәрбиелеуде. Өзі 35000 теңге зейнетақы алады. Балалардың оқуына, күнделікті тұрмысына біраз қаржы кететіндіктен партияның қолдауы үлкен көмек болмақ. Қамқорлықтарына көптен көп рахметімді айтамын. Енді аттарында жатқаны дұрыс қой. Енді 18-ге толғанда соны алып, қойт қателікті не болады ғой, өздеріне көмек. Енді шамамыз кеп жатса, әр қарайда оны жалғастырамыз, Алла жеткісте. Енді жетімді желеп жүрген өксілерге көптен көп рахметімді айтамын. Облыстық Нұр Отан партиясы филиалы төрағасының орынбасары Қадиша Оспанованың бастамасымен үш депутат пен бір кәсіпкер төрт баланы қамқорлығына алды. Енді бұл азаматтар әрдайым олардың жағдайына қарасып тұрмақ. Қаржы білім беру жинақтау жүйесі арқылы сол баланың атындағы есепшотқа салынады. Жиналған қаражат 18 жасқа келгенде олардың білім алуына жұмсалмақ. Әдемі Искандырованы кәсіпкер Бекен Плас компаниясының басшысы өз қамқорлығына алды. Партия 2015 жылдың аяғына дейін республика бойынша ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 3000 балаға білім берудің жинақтау салымдарын ашуды жоспарлап отыр. Аймағымызда бұл бастаманы облыстық мәслихаттың депутаттары Қадиша Оспанова, Асқар Сәтсекенов, Айқанбай Құдабаев және кәсіпкер Сергей Водколар бастады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық тұрғындар ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған фотокөрменің куәсі болды. Ерекше шараның басты суреттері соғыс тақырыбына арналған. Тарих қойнауынан сыр шерткен бұл көрмеде қызу орыс кезіндегі үзінділермен қатар Кеңес одағының батырлары Әлия мен Мәншүктің суреттері қойылған. Жергілікті тұрғындар мен қала қонақтары ел басына түскен зұлмат заманды ұрыс даласында түсірілген естелік суреттермен есік алды. Өте үлкен ерекше фотолардың барлығы жіптергеніп қыстырғыштармен бекітілген. Көпшілік көңіліне ұсынылған көрмені ұйымдастырушылардың өздері де әскери киім киіп жұртшылықпен естелікке суретке түсті. Әрі орталық саябақта соғыс кездеріндегі әндер де шырқалып өз тыңдарманын тапты. Сегодняшняя наша фотосушка. Бүгін біздің көрме жұмысы соғыс тақырыбына ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған. Онда соғысқа баласын шығарып салып тұрған анадан бастап, зұлмат оқиғаның барлық кезеңдері, жеңіс күні, Кеңес одағының батырлары суреттері қойылып отыр. Бұндай көрме жұмыстары қашанда жұртшылық назарында болады. Әрі батыр ұл қыздарымызды естен шығармауымыз қажет дейді ұйымдастырушылар. Айта кету керек, бұндай шара қала бойынша бірінші рет өткізіліп отырған жоқ. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан кезекті саяси кеңес бюросын өткізді. Бірден 6 мәселе қарастырылған кеңейтілген отырыс жиынына тұрақты комиссия мүшелері қатысты. Басты талқыланған жайт тұрғындардың жұмыспен қамтылуы мен мемлекеттік басқару жүйелеріне қатысты болды. Сайлау алды бағыттары бойынша облыстық партия кураторлары халықты жұмыспен қамту және мемлекеттік басқару жүйесі жайлы бір жылдық есеп берді. Партия жұмыстарының іске асырылу жай жапсарларымен қоса көпшілік көкейінде күмән тудырған кейбір сауалдар ортаға салынды. Солардың бірі аймақтық филиалдардың партия жарналарының төлемі туралы болды. Сондай-ақ атқарылып жатқан жұмыстар деңгейін жетілдіру бойынша ұсыныстар да айтылды. Нұсқау беріледі, ұсыныстар беріледі. Ең бірінші жаңағы біздің филиалдардың жұмысына баға беріледі. Жаңағы әрбір филиалдар, олар біз бастаушы ұйыммен қандай жұмыс атқарылып жатыр. Содан кейін жаңағы біздің қабылдау бөлмелерінің қабылдау нелердің жаңағы жұмыстарын оған да баға беріледі. Комиссия мүшелері бас қосқан мәжілісте елбасы жолдауындағы тапсырмалары да айтылды. Толықтай алғанда ұлттық қордан бөлінген қаржының қаншалықты түрде тиімді және мақсатты жұмсалып жатқандығы талқыланды. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, жағымды жаңалықтармен жүздесейік.